Есептен шығару куәліктері не үшін қажет? Қазақстан азаматтары сайлаушылар тізімдеріне тиісті сайлау учаскесінің аумағындағы тұрғылықты жері бойынша енгізілген. Жалпы жұрттың танысу үшін дауыс беру күніне 15 күн қалғанда сайлаушылар тізімдерін ұсыну мен сайлау күні арасындағы кезеңде сайлаушы өзінің болатын орнын ауыстырған кезде жазбаша өтініші мен жеке басын куәландыратын құжатты ұсыну арқылы есептен шығару куәлігін ала алады. Бұл ретте сайлаушылар тізімінде тиісті белгі қойылады. Сайлаушы дауыс беру кезінде келген орны бойынша сайлау учаскесіне есептен шығару куәлігін және жеке басын куәландыратын құжатты көрсетеді. Учаскелік сайлау комиссиясы сайлаушыны сайлаушылар тізіміне енгізеді және есептен шығару куәлігінің орнына дауыс беруге арналған бюллетень береді. Дауыс беру құқығын беретін есептен шығару куәлігі бір елді мекен шегіндегі басқа сайлау округінде немесе басқа сайлау учаскесінде дауыс беруге қатысқысы келетін сайлаушыларға берілмейді. Есептен шығару куәліктерін беру дауыс беру күнінен бір күн бұрын жергілікті уақыт бойынша сағат 18:00-де тоқтатылады. Қазақстан Республикасының орталық сайлау комиссиясы.